Жыл басынан бері облыста 70 адам ротавирустық инфекция жұқтырған. Бұл өткен жылдың осы кезеңіне қарағанда 7 есе көп. Инфекция жұқтырғандардың дені балалар. Санитарлық дәрігерлер осылай дабыл қағуда. Ротавирустық инфекцияны әсіресе кішкентай балалар жиі жұқтырады. Айталық облыс аумағында тіркелген 70 жағдайдың 50-ден астамы 1 мен 3 жас аралығындағы бүлдіршіндерге тиесілі. Ротавирустық инфекция мен сырқаттанушылықтың ең көп саны Көкшетау қаласында. Облыс орталығында 40-тан аса адам инфекцияға шалдыққан. Бурабай ауданында 14, Зеренді және Біржансал аудандарында 4 жағдай. Бұланды және Сандықтау аудандарында 2, Алатпасар, Есіл және Жарқайың аудандарында 1 жағдай тіркелген. Ротавирустық инфекцияның әрине маусымдылығы бар. Негізінен бұл инфекцияның көбейетін кезі бұл күн салқындаған кезде 42 айынан бастап сәуір айы аралығында жазғы кезде бұл инфекцияның азайғанын байқап отырамыз. Вирус ағзыға кір заттар қолдың лас терісі арқылы немесе дұрыс жуылмаған өнімдермен лас суды тұтынған кезде енет. Сондай ақ науқаспен байланыста болған кезде де инфекцияның шығу қаупі жоғары. Ал күнделікті тұрмыста пайдаланылатын су міндетті түрде тазартылуы немесе хлорлануы керек. Особое внимание уделяется. Әсіресе мектепке дейінгі білім беру мекемелерінде инфекция жұқтырудың алдын алуға көп көңіл бөлінеді. Нөмірі 111 санитариялық эпидемияға қарсы іс-шаралар өткізіледі. Білім ошақтарында, балабақшаларда 3 немесе одан да көп жағдай тіркелсе, эпидемиологиялық тексеріс жүргізіледі. Балалар мен персонал арасында гигиеналық білім беруді арттыруға жеттейтін мамандар, демек денсаулық пен санитариялық нормалардың сақталуын, санитариялық, эпидемиологиялық және профилактикалық бақылауды күшейту, инфекцияны анықтау кезінде оның алдын алу үшін карантиндік шараларды енгізу маңызды. Ал үйде ойыншықтар мен оқу материалдарын үнемі залалсыздандырып отыруды ұмытпаған жөн. Фариза Асылбекова, Бекжан Төлебек, Көкше ақпарат.